Жыл басынан бері Павлодар облысында мыңға жуық өрт оқиғасы тіркелген. Тілсіз жаудан 23 адам қайтыс болып, 225 адам зардап шегіпті. Келтірілген шығын көлемі 279 миллион теңге. Мамандардың айтуынша, өрт жекеменшік сектордан жиі шығады, оған көп жағдайда тұрғындардың бейқамдығы себеп болып жатады. Мәселен, электр желілеріндегі ақауларға мән берілмейді, пеш жаққанда қауіпсіздік ережелері сақталмайды, өртке қарсы күрес қызметінің мамандары жаңа жыл қарсаңында оқыс оқиғалардың көбейетінін айтады. Оған мерекелік отшашулардың да әсері мол. Полиция департаменті қазір пиротехникалық бұйымдарды заңсыз саудалағандарды анықтау үстінде. Облыс бойынша ол заттарды сату лицензиясына бір ғана сауда үйі қол жеткізген. Атап өту керек, пиротехникалық бұйымдар жасы 18-ге толмағандарға сатылмайды. Екі күн ішінде пиротехника заттарын заңсыз саудалаған 5 оқиға анықталды. Екібастұз қаласында 36 орап, 160 дана отшашу тәркіленді. Павлодардың өзінде және Шарбақты мен Железинка аудандарында отшашуды заңсыз сату дерегі тіркеліп отыр. Тұрғындар аталған заттарды саудалауға рұқсаты бар орындардан алу керектігін айтқым келеді. Міндетті түрде өнімнің сапа сертификаты болуы керек. Бұл қандай да бір оқыс жағдайлардан сақтайды. Алдын алу жұмыстары жүріп жатыр. Соған қарамастан қауіпсіздік шараларын естен шығармаған абзал.